25 мамыр мектеп бітіруші түлектер үшін ұмытылмас күн. Себебі дәл осы күні олар алтын ұя мектептерін тамамдап жаңа өмірге қадам басады. Жамбыл облысы бойынша биыл 14 мыңнан астам түлек білім ошағымен қоштасты. Әдеттегідей түлектерге салтанатты іс-шара ұйымдастырылып, соңғы мәрте қоңырау соғылды. Адиля, Серік Ерсұлтан, Думабекова Еркежан, Қошқорбаев Саматбек, Соңғы қоңырау сыңғыры әр түлектің жүрегін тербеп, жүзіне қуаныш ұялатады. Айталық, биыл облыс бойынша 531 білім беру ұйымын 245 мыңнан астам оқушы аяқтады. Оның ішінде 14 мыңнан аса түлек алтын ұя мектебімен қоштасып, үлкен өмірге қадам басты. Ал 670 түлек алтын белгіге, 1181 оқушы үздік аттестатқа үмітті. Қаладағы Әлихан Бөкейханов атындағы нөмірі 1-ші гимназияның қуанышын бөлісуге облыс әкімі Ербол Шырақбайұлы арнайы келіпті. Жаңа Қазақстанның қуаты мен тірегі сіздерсіздер. Сондықтан ойларыңыздағы рухты жоғалтпай, білімдеріңізді, таланттарыңызды еліміздің жарқын болашақ жолында пайдаланады деп сенемін. Болашақтарыңыз жарқын болсын. Барлықтарыңызға сәттілік пен үлкен белестер тілеймін. Оқушылар естен кетпес ерекше күнде әсем ән айтып қоштасу вальсін биледі. Алтын ұя мектептеріне де алғыстарын жаудырды. Біз үшін осы 11 жыл өте көзді ашып жұмғанша тез өтіп кетті. Мен мектебіме үлкен алғыс айтамын, себебі мектеп бізге тек қана білім беріп қана қоймай, бізге адами құндылықтарды дарытты, және одан бөлек ұстаздарыма да алғысым шексіз. Жамбылдық оқушылар республикалық және халықаралық білім бәйгелерінде де жоғары нәтиже көрсетіп келеді. Облыс құрамасы ғылыми жобалар байқауында 17 жыл қатарынан ең үздік команда атағын иеленсе, республикалық олимпиадада ең үздік олимпиадалық команда атанды. Махаббат Құсай, Айдос Қыстаубек, Қордай 24 Ньюс.